Қазақстанда ұстаз деген кезде, жаңағыдай қоғамда бізде как будто бір второсортный, сондай бір ұғым қалыптасып кеткен да. Мұғалім мамандық атаулының анасы, мұғалім адамзаттың данасы. Мұғалім сізбен біз өмір сүрген, өмір сүретін, әлі де сүре беретін қоғамның шамшырағы. Мойындаймыз, бірақ мойынсынбаймыз. Мұғалім мұратының асыл екенін білсек те, аяп тұрамыз, мүсіркейміз. Төмендетпесек те, төбемізге шығарып, төр ұсынып, төбе тұтпаймыз. Жүр жаңа есім жобасының жеңімпазы қарапайым мұғалім, жаста болса бір мектепке бас болып отырған шәкәрімнің шамына тиетін от та осы. Бізде жалпы қоғамда бар ғой, таксистер көп нәрсені әңгіме айтады ғой, негізінде көптеген жаңағыдай эксперт секілді. Сол таксиге отырған кезде де сондай оқиғалар болатын. Мен түріме қарайды, нетеді, әңгімеге тартқысы келеді, сөйлесіп жатамыз. Сол кезде менен сұрайды, қай жерде жұмыс істейсің деп сұрайды. Сосын мен мектептемін деймін. А, мұғалімсің ба дейді. Иә, мұғалім дейді. Сосын а, жарайды дейді. Одан кейін бітті. Сол жерде әңгіме бітеді. Маған қатты ол намысыма тиеді. Неге егер мен ол жерде мысалға мен бір әкімдікте істеймін, немесе мен бір өзім бір бизнесменмін, елден бір жерде банкте істеймін десем, ол менімен уже әңгімесі басқаша болар еді. Сол кезде мен осындай бір екі рет менің басымнан оқиға өтті. Өткеннен кейін менің ол шынымен де ішіме тиді да намысыма. Неге мен ұстазбын, мен өзімнің уақытымды былайша айтқан кезде қаншама қаржаймын, иә. Содан кейін бастап мен өзіме қатты көңіл бөле бастадым. Сол үшін де мен өзіме инвестиция жасадым. Азаттықтың алғашқы жылдарында ағарту саласы қатты аласұрды. Баз кешкен мұғалім базар жағалап кетті. Баланың көңілі басқаға ауды. Экономикалық тоқыраумен бірге білім беру жүйесін жүйкесі шұқарды. Бірақ ел дамуымен бірге қазір бұл салада еңсе тіктеді. Есесіне ескілікпен еселеп енген жаңашылдық әлі де болса ес жиғызбай келеді. СССР кездегі тәрбие көрген, білім алған азаматтар мен тәуелсіз Қазақстанда өскен білім алған азаматтардың ойлау жүйелері екі түрлі болды. Осының барлығы айналып келген кезде мектептердің ішінде көптеген проблемалар алып келді. Себебі біздің мұғалімдеріміз де, ұстаздарымыз да қазіргі таңда жұмыс істеп жүрген. Олардың көбісі сол совет кезінде білім алған, тәрбие көрген, сол уақыттың идеологиясымен өскен кісілер болды. Ал қазір жаңа ұрпақты қарайтын болсақ, олардың ойлау жүйесі мүлдем бөлек. Түсініспеушілік осы жерде қателіктер көп келді. Бірақ енді бертін келе бізде енді қазір білесіз, білім саласының реформалар тез жасалуда. Көптеген ауқымды реформалар жасалуда. Неге? Себебі қазір осы айырмашылық екі арадағы қатты сезілуде. Осыны жабу керек болып тұр бізге мәселе. Бұл жерде де әрине қиын, себебі қандай да жаңашылықты қабылдау ол оңай емес. Ескі деп есіркемей естісін алып, ертеңге керек ең озық үлгімен ілгері басу ағарту саласы қолға алған ілкімді істердің бір парасы. Тек кері тартпалық керегімізді кеңейтпесі анық деп кейіді біздің кейіпкері. Бізге қазір осы біздің қолымыздағы бар инструменттерді қолдануымыз керек. Біздің тәжірибелі мықты ұстаздарымыздың сол көрген, терген, жинаған тәжірибесін жас ұрпақ келе жатқан ұстаздарға беріп, олардың жаңашыл идеясымен бірге бір сондай бір жаңа формат шығару керек та негізі. Ол тек қана ұстаздықта емес, ол мектеп басшыларында да сондай да. Өйткені көптеген нәрсе сол мектеп басшылығына келіп тіреледі. Ұстаздың мектептегі жағдайы болсын, ұстаздың мектептегі көңіл күйі болсын. Барлық нәрсе былайша айтқан кезде мектеп басшылығына байланысты болады. Бізде өкінішке орай сәл осы жерде де көптеген проблемалар бар. Себебі сол жаңашылдыққа қарсы. Рас, тәуелсіздік жылдары ең көп өзгеріске ұшырап, сан мәрте реформаланған ағарту саласында ақсап жатқан мәселе шаш етектен. Бірден шешілмесе де мемлекет айту мұғалім мәртебесін айқындайтын заңды қабылдады. Жағдайын жасап, жалақыларын көтермек. Енді тек жауапкершілікті екі жақтың өкілдері бірдей түсінген абзал. Ұстаздың ең бірінші маңызды функциясы ол балаға білім беру және тәрбиесіне де өзінің бір үлесін қосу. Себебі 100% тәрбиеге ұстаз жауап береді деген нәрсе де дұрыс емес. Өйткені ол бала тәрбиенің негізін отбасыдан алып келеді. Ал ол негізді мектепте өзгерту ол өте қиын нәрсе. Сол себептен жаңағыдай ұстазға былайша айтқан кезде мындай бір орысша творчество дейді ғой. Творчествомен айналысу үшін ол ұстаздық ол өзі сол творчество негізі. Айналысу үшін барлық жағдайлар жабылу керек. Ұстаз ештеңе ойламау керек та. Мен мысалға менің кредитім бар, мен жабуым керек кредитімді, немесе мен жаңағыдай
менің үйім жоқ, мен қалай балашағымды қалай асыраймын? Мен барлық білімімді, уақытымды осы жақта басқа балаларға беріп жатсам, менің балама кім білім береді? Менің балама осындай сапалы білімді кім қамтамасыз етеді деген секілді сұрақтардың барлығын негізі шешуге тырысуымыз қажет біз, да? Жүзден жүйрік шыққан Шәкәрім Сейсенбай Тараздың тумасы. Анасы мұғалім. Кішкентайынан үйде де, түзде де мұғалім тәрбиесін көрген ол, ұстаз боламын деген ұстанымды бала кезінен ақ ұстанды. Осы ұстаз боламын деген шешімге жоғары сыныпта оқып жүргенде келдім. Оған да көптеген факторлар әсер етті. Біріншіден өзім оқушы кезде жаңағыдай пән олимпиадаларына қатысатынмын. Биология пәнінен олимпиадаларға қатысатынбыз. Біздің мектепте жаңағыдай белгілі бір система болатын. Жаңа жоғары сыныптың оқушылары төменгі сыныптың оқушыларына сабақ түсіндіретін. Сол сабақ түсіндірген кезде біріншіден жаңағы өзіңізге қажетті ақпаратты жақсы түсінесіз, екіншіден басқаға да пайда алып келесіз. Сол кезде маған осы ұстаздық, яғни сабақ беру ұнады. Мектепті үздік тәмамдаған Шәкәрім алдымен туған қаласындағы инновациялық гуманитарлық университетте ғылыми биология мамандығын меңгереді. Сосын Алматыны бетке алып, Қазақ ұлттық университетінде молекулярлық биология және генетика мамандығы бойынша магистратурада оқиды. Оқи жүріп, оқытушылыққа машықтанады. Бакалавриатты, магистратураны КазГУ-да оқыған кезде параллельно жұмыс істеп жүрдім. Мектептерде сабақ бердім, тәрбиеші болдым. Кейін менде сұрақ туды осы, не істеймін? Өзімді бүйтіп анализ жасап қараған кезде осы ұстаздық маған жақынырақ болды. Оқушылармен жұмыс жасау, мектепте жалпы жұмыс жасау маған жақынырақ болғаннан кейін менде сұрақ туды. Енді жақсы, мен егер осы ұстаз болатын болсам, мектепте жұмыс істейтін болсам, мен өз профессиямды ары қарай дамытуым керек. Мен өзімді жақсы, өзіме тағы да инвестиция жасауым керекпін, чтобы, алға даму үшін деген секілді. Іздестіре бастадым, қандай программалар бар, не істесем болады деген секілді. Сол уақытта жаңа Назарбаев университетінде жақсы программаға тап болдым. Ғалым болмаса да жаны қалаған ғылым мен білімнің барлық бұлағынан сусындаған жас қызмет қумай бірден мектеп қоралады. Қазақстанда ең үлкен бренд бар ғой білім саласында. Жаңағы білім инновация лицейлері, республикалық физика математика мектебі және Назарбаев зияткерлік мектептері. Мен осы үш бренд мектептерде де жұмыс істеп көрдім. Кейін бұның үстіне тағы да Назарбаев университетінің білімін алғаннан кейін менде сұрақ туды. Жалпы бізде бұл мектептерде ешқандай, былайша айтқан кезде, мәселе проблема жоқ. Ал проблема көбіне бізде мына 7000 мектеп жалпыға ортақ білім беретін мектептерде бар. Сол себептен осы жерлерді де қалай өзгертсек болады? Менде осы Назарбаев университетінен алған білімім бар. Мына үш үлкен бренд жүйеде жұмыс істеген тәжірибем бар. Жасым әлі жас. Неге осы бойымдағы асып тұрған энергиямды осы бір жерде хотя бы кішкене болса да бірін сен өзгертіп тырыспасқа деген секілді. Қатардағы қарапайым мұғалым қазір білдей бір білім ошағының басшысы. Жастық жігерін келешек буынның кемел болмағына сарп етіп жүр. Ұстаз болған кезде жауапкершілігімізде 20-25-30 бала болады. Ал мектептің директоры болған кезде сізде сол оқушының саны бір сынып емес, бірнеше сыныпқа өседі. Сол секілді сіздің қарамаңызда жұмыс істейтін, қол астыңызда жұмыс істейтін ұстаздарыңыз да бір сіздің жауапкершілігіңіздің астында болғаннан кейін сіз бұл жерде мектеп директоры емес, бір бас ұстаз ретінде өзімді көремін. Ұстаздық жасап жатырмын, себебі шынымен де басқа артық нәрсе істеп жатқан жоқпыз бұл жерде. Азаматтық болмысынан бөлек адамгершілік ізгілікті бір бойына сіңірген мұғалым қазір 28 жаста. Төрт тілде еркін көсіледі. Қатарынан қалмай, 30-ға жетпей оза шапқан ұстаздың өмір салты кез келген жасқа өнеге. Осы уақытымды спортпен айналысуға тырысамын. Бізде негізгі бір түрі жоқ. Нелерге барамыз. Тренажерный залдарға барып тұрамыз. Одан кейін бос уақытымда отбасымызбен уақыт өткізуге тырысамыз. Сондай жалпы футбол ойнап тұрамыз. Өзіміздің мектептегі ұстаздарымызбен ойнаймыз футболды. Себебі өте маңызды. Бұл да негізі оқушыларға әсер етеді. Ұстаз болу жүректің батырлығы. Ал батырлық кез келген сала маманы үшін батыл қадам жасаудан басталады. 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы жас мұғалім Шәкәріммен жүздескенде біз оның жүзінен осы бір қасиеттің аңқып тұрғанын аңғардық.